Сәлем, достар! Бүгінгі ас мәзірінде витаминге бай қызылша салаты. Қызылшаны пешке 250 градуста 25-30 минутта пісіріп алдым. Қызылшаның сыртын тазалаған соң, үккіштен өткізіп, құрамына майонез, аскөк, тұз, қара бұрыш, ұсақталған чеснок және көк жуаны турап қосып араластырдым. Қызылшаны сүйіп жейтін адамның портретіне назар аударсаңыз, қызылшада йод көп болғандықтан, физикалық төзімділікті арттырушы қасиеті болғандықтан, ол адам ақылды, беті алқызыл әрі төзімді келеді екен. Сіз де отбасыңызға қызылша салатын жиі дайындап, салауатты өмір салтын әдетке айналдырыңыз. Алдағы уақытта жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, қоңыраушаны басып кетіңіздер.